Ақтауда бәзбіреулер тұрғын үйдің 6-шы қабатынан орындық лақтырып, бір тұрғынды жарақаттады. Оқиға 11-ші шағын ауданда болған. Ауыр жиһаз сол жерден өтіп бара жатқан тұрғынның басына түскен. Қазір ол аурухананың нейрохирургия бөлімінде жатыр. Оқиғаның мән-жайын осы өңірдегі тілшіміз анықтады. Оқиға тап осы жерде болды. Мінекей, қираған ағаштың әлі де жаңқалары жатыр. Зардап шеккен тұрғынның туысының сөзінше, жиһазды 6-шы қабаттан лақтырған. Ол дәл сол кезде түскі асқа келе жатқан тұрғынның үстіне түсіпті. Салдарынан 39 жастағы азамат мойын омыртқасы сынып ауруханада жатыр. Он потерял сознание, вот возит. Пожалуйста. Жерде солық жатқан адамды бірінші болып Кизил Абдулаева байқаған. Бірақ осы үйдің екінші қабатында тұратын әйел жоғарыдан жиһазды кім лақтырғанын көрмеген. Айтуынша, басқа да куәгерлер жедел жәрдем шақырып көмек көрсеткен. Зардап шеккен жігіт ұлымның досы болған оқиғадан біз де есеңгіреп қалдық. Мен балам айтқасын далаға шықтым, полиция келіп болмады. Жедел жәрдем полиция қызметкерлерінің келуін ұзақ күтті. Мойын омыртқасы сынып, жұлыны зақымданған ер адам қазір облыстық аурухананың нейрохирургия бөлімінде жатыр. Жағдайы ауыр. Негізгі жарақат сол жұлынға, мойын омыртқасы деңгейінде жұлынға зақым келген. Түскен кездегі неврологиялық дефициті қол аяғында қимыл қозғалыс болған жоқ. Сол себептен алдағы уақытта сал болып қалу мүмкіншілігі бар. Науқастың туыстары полицияға арыз жазып, кінәліні жауапқа тартуды талап етті. Соған байланысты қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары басталған. Было выяснено, что на шестом этаже квартира 89. Ас үй жиһазының 6-шы қабаттағы 89-шы пәтерге тиесілі екені анықталды. Бірақ үй иелері жиһазды бұдан 2 жыл бұрын есік алдына шығарып тастағанбыз деп отыр. Оны кім лақтырғаны белгісіз. Куәгерлердің айтуынша, сол кезде жоғары қабаттарда 12-15 жастағы жеткіншектер жүріпті. Ақтау қаласында бұған дейінде осыған ұқсас екі оқиға болған. Біріншісінде жоғары қабаттан лақтырылған есік әйел адамның басына түсіп ол мерт болды. Ал 3 жыл бұрын жоғарыдан тастай салған телевизор жеткіншектің өмірін қиды. Маңғыстаудан Аягөз Оралбайқызы, Зүлбай Нұрбай, Қазақстан ұлттық арнасы.